Бәріңе сәлем! Сендермен бірге мен, Маша. Достар, менің жаңа видеома қош келдіңіздер! Қалайсыздар, достар? Иә, достар, менің бір скайблок, жаңағыдай скайблок неме қош келдіңіздер, короче, дейтін сөйлей алмай қалдым ғой, достар. Давайте, достар, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетейікші. Маша скайблоктың, достар, екінші бөлімі бүгінгі бөлімде шығайын деп тұр, сондықтан, достар, арнаға тіркелеміз. Осы менің жаңа арнам, осы арнаға бәріміз, давайте, достар, подписаться кнопкасын астына қызыл басып кетейік. Болды, достар, және де лайк басуды ұмытпаймыз. Иә, бүгінгі бөлімде, достар, мен дейтін екінші кезеңге өттім. Алдыңғы жолы біз дейтін, достар, скайблоктан супер геройларды, ойлаңыздаршы, мына скайблоктан какой-то мынандай кішкентай жерден, достар, супер геройлар тауып алған болатынбыз. И және де бүгінгі бөлімде, достар, маған че-то қорқынышты болып тұр. Неге деп ойласаңыздар, сіздерге де мына дауыс естіліп тұр ма? Не дауыс деп ойласаңыздар, қараңыздар, мына тыңдаңызшы, мына қараңыздар, мына естіліп тұр ғой, иә, достар, сіздерге? Білмеймін, достар, мына скайблок екінші кезеңге өткізді мені. И екінші кезеңде мен дейтін бұл жолы не табарымды, ненің дауысы шығып жатыр ма, білмеймін, достар. Сіздермен бірге білетін боламыз бүгінгі бөлімде. Так, достар, ал ендеше, достар, видеоға лайк бастық па, арнаға тіркелдік па? Болды, достар, бастаймыз. Ал бүгінгі бөлім өте қызықты болайын деп тұр, достар. Давайте, кеттік, екінші кезеңді, достар, өте берейік жаймен деп. Әдеттегідей бізде ағаштарды сындырып аламыз біз. Бүйтіп ағаштарды сындырып сындырып алайық. Хоп, так, бізге, әрине, достар, ағаш керек. Қазір біз дейтін мынадан верстак жасаймыз. Достар, қорқынышты заттар, звуктар шығып жатыр че-то. Мына жерде дейтін бір монстр ма, бір бәлелер жатырған сияқты менің ойымша ше. Мен сөйтіп ойлап тұрмын, достар. Давайте, қазір бізге дейтін, әрине, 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 не керек? Аты не мынау? Күрек керек, күрек, күрек, күрек. Екі күрек алып алайықшы. Аты алдындағы бөлімде дейтін, достар, мен дейтін вообще күректі дейтін дейді таба алмай қалдым. Сынып қала береді, сынып қала береді, достар. О, алма түсті бізге, достар, хе хе, алма түсті. Так, достар, бізге қазір дейтін мына жерде ағаш керек. Ағашты егіп кетпесек, а то қазір дейтін бізге ағаш. О, міне, достар, ағаш келді. Міне, достар, ағашты егіп қоямыз. И және де, достар, жаймендеп біз скайблогымызды қаза беріп, қаза беретін боламыз. Достар, давайте, қай жерден қазсақ болады, достар? Давайте мына жерде. Ух ты, достар, мына қараңыздар! Ой, екінші кезеңде, достар, тас шықты. Прикинь, бізде дейтін тас шықты. Ё-моё, давайте, достар, оп, давайте жан жағын бір. Ух ты, достар, мына жер ашық екен еще. Достар, так, бізге дейтін онда дейтін көп не керек емес сияқты ғой че-то. Мынаның бәрін бүйтіп, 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 мына жердің бәрін дұрыстап, әдемілеп қазып қазып алайық, а то қазір шығуға қиын болып кетеді бізге дейтін. Давайте мына жерге, оп, хоп, ух ты, давайте мынаны қазамыз, достар. Мына бүгінгі скайблокта бізде не шығады екен, достар? Маған да өте қызық болып тұр. Мына дауыстардан кәдімгідей қорқып тұрмын, достар. Мына қараңыздар, бірдеңелер, сундуктар жатыр. Мынау не? Мынау қамал ма? Че-то қамалға ұқсайтын бір бәле, достар. Так, мына жерден бүйтіп біз дейтін өзімізге баспалдақ жасап алайық, қазір төбеге мінген кезде қиналмайтындай. Хоп, хоп, мінекей, достар. Давайте мына жердің бәрін тазалап тазалап жіберейік. Қазір бізге дейтін, конечно, кедергі етеді бұл нәрселер дейтін. Так, оп, мынаны алып аламыз. Так, мынаның бәрін, мынаның бәрін қазып қазып, достар, мына жердің бәрін түзеулеп алайық. Сосын барып, достар, қазір бұл скайблокта бізде не шығатынын бірге көретін боламыз. Достар, давайте видеоға лайк басып, арнаға жазылып отырайық. Тағы да қызықты қызықты скайблоктан видеолар қаласаңыздар, давайте, достар, арнаға тіркеліп кетейік. Содан кейін, достар, күнде, күнде, күнде шығара беретін боламын сіздер үшін, достар. Так, мынаның бәрін бүйтіп не істейміз да. А, давайте, достар, бізге дейтін қазір баспалдақ жасау керек болады, иә. Е, жарайды, баспалдақ сосын жасаймыз, бізде әзірше блоктар бар, достар. Так, оп, мына мына блок қой қоямыз. Все, достар. И, достар, бізде не шықты мына жақта? Мына жақта дейтін, достар, мынандай қамал тұр ғой, ойлаңыздаршы. Қамал, қамал ма мынау, достар? Ашылмайды, прикинь, мынау дейтін. Так, давайте, мына жерде сундук бар екен. Йо, достар, мына қараңыздар, не дейді? Мутант крипердің жұмыртқасы, эндермен мутант, скелет мутант, мутант зомби, достар, свинопаук дейді. Свинопаук несі? Шошқа мен өрмекші несі? Снежный голем, крипер. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар, достар, мынаны қараңыздар. Скелеттің несін тауып алдым мен? Мынаны қараңыздар, достар. Тракторым не болып кетті менің дейтін? Жарай, шешіп тастай берейін бұны, әзірше керек емес болды. Достар, мама, қорқынышты, шошып кеттім ғой че-то скелет мутант дегенге. Молот Халка здесь. Ай, е, достар, ух ты, ема, достар, молот Халка, прикинь, андай да алғансың ғой. Конечность скелет мутанта дейді, конечность. Бұл не тағы? Так, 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 достар, түк. Химикат дейді, мынаны қараңыздар. Е, бұны пайдаланбай ақ қояйық, мен өліп кетіп жатсам, достар, сіздерге қалай көрсетемін мен дейтін. Давайте, достар, мынаның бәрін алып алайықшы, бізге қазір керек болады. Давайте мынаның бәрін алып алайық. Так, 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 сіздерге көрсететін боламын, достар. Мынаның бәрін бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп қойып тастай берейін. Қазір бәрін сіздерге жеке жеке көрсете беретін боламын, достар. Болды ғой, иә, мына жерде сундуктан басқа ештеңе жоқ, достар, прикинь. И мынаны, ойбай, так, ё-моё, достар, шошып кеттім ғой. Че-то мынау ашылады екен, прикинь, достар. Ай, ой, жап, жап, достар, көрдіңіздер ма? Мынаның артында бірдеңелер тұр. Ойбай, шошып кеттім ғой. Так, так. Ух, давайте, достар, кіреміз ба ішіне? Ішке дейін санаймыз. Давайте, достар, антыға тіркеліп кетейікші, өтініш. Машаның арнасын тіркеп, давай, Маша үшін, мен үшін, достар, давайте, бәріміз подписка кнопкасын басып кетейікші. Сіздердің арқаларыңызда мен дейтін күнде күнде видео шығара аламын, достар. Сіздер лайк баспасаңыздар, тіркелмесеңіздер, мен қалай шығарамын видеоны, иә? Сондықтан давайте, достар, бәріміз арнаға тіркеліп кетейік. Так, жарайды, кеттік. Ал, көп сөйлемейік. Ал, давай, достар, мен өзім досымды жинап алайын. Ух, бір, екі, үш, есікті ашамыз, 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 ашамыз. Ема, достар, мына, ойбай, ойбай, мыналардың дауысы екен ғой, достар, прикинь, мыналардың дауысы. Так, мына жерде не тұр? Ё, достар, бәсе, мына заттардың бәрі не десем, мыналар екен ғой, достар. Тиіспейді ғой, иә? Мама, мыналар қозғалып тұр ғой еще, ойлаңыздаршы, қозғалып тұр мыналар дейтін. Так, мына жерде скелет мутант, достар, міне, мына жерде бізде оның дейтін несі, жұмыртқасы бар мутант скелеттің. Және де эндермен, достар, мутант эндермен. Және де, достар, өздеріңіз білетіндей, зомби мутант, достар. Ё, крипер мутант, қарасаңыздаршы, крипер мутант. Ема, түрін қараңыздар, достар, мынаның. Мама, жаман қорқынышты ғой мыналар дейтін. Ё, достар, бүгінгі бөлімде, яғни екінші кезең, яғни, достар, мобтар болып шықты, прикинь, мобтар. И еще обычный мобтар емес, мутант, достар, мутант. Ема, достар, давайте видеоға лайк басамыз, достар. Мына төртеуімен бүгінгі бөлімде дейтін скайблокта жар деп тұр ғой маған дейтін, короче. Ема, достар, давайте осы төртеуін, достар, қазір мен дейтін өзім осы төртеуіне айналып, достар, бүгінгі бөлімде осылардың жаңағы қызметін, короче, бүткіл супер способностарын көрсететін боламын, достар. Мына қарасаңыздаршы, даже маған молот Халка береді ғой, прикинь. Мына қараңыздар, уа, уа, ойбай, кешіріңіздер, достар. Тамам, тамам, қарылып қалыпты. Так, енді, достар, бізде мына жерде мынандай бар екен, достар. Ух ты, достар, найзағай ұратын бар екен бізде, прикинь, найзағай ұратын бар. Давайте мынаның бәрін кие аламын ғой, иә, мен, иә? Иә, кие алады екенмін, достар, мынаны қараңыздар. Мәссаған, сонда бұлардың бізде дейтін пайдасы не болып тұр сонда? Давайте мына жерлерді қазып, мына жерлерде ештеңе жоқ па? Так, басқа еш жерде ештеңе жоқ. Мен нем қайда? Күрегіммен сындырып көрейін. Мынаның астында, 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 астында. Ух ты, достар, ой, ой, құлап кетуге чуть қалды. Давайте, хоп деп жауып жібереміз. Мына жерде дым жоқ екен, достар. Так, хоп, мына жерде бүйтіп, бүйтіп қазайық. Ей, менің күрегімді тықпаңыз. Так, ух, достар, мынаны қараңыздар. Ух ты, достар, мынаны қараңыздар, бірдеңе тауып алдым мына жерден. Так, мынаның астында да ештеңе жоқ шығар, иә? Давайте бәрін қазып, қазып алып ала берейік, достар, бізге өте қатты қажет. Мына қараңыздар, достар, бірдеңе тауып алдым мен дейтін мына жерден. Ойбай, мыналардың дауысы қорқынышты, достар, сіздерге де естіліп жатыр ма? Так, давайте ашып көрейікші мынаны. Ашыла ма екен? Давай. Эх, давай. О, ё, достар, мынаны қараңыздар, қойма тауып алдым, прикинь, сундук жатыр ішінде. Ема, достар, давайте кіріп көреміз. Ойбай, кіріп көрейік, кіріп көрейік. Так, а, жоқ, басқа ештеңе жоқ екен. Ё-моё, достар, давайте, достар, сундукты ашып көрейік, ішінде не бар екен. Усовершенствованный боевой нагрудник дейді, достар. Киімдер, прикинь, шлемдер. Е, достар, мен байыдым ғой мына скайблокта. Ух, достар, мына қараңыздар, не киім киіп кеттім мен. Давай мынаны киіп алайыншы, достар. О, достар, мынаны қараңыздар. О, мынаны қараңыздар, жараса ма маған? И және де, достар, вау, достар, мынаны қараңыздар, пулемет, автоматтар. Ема, давайте, достар, керек емес заттардың бәрін бүйтіп лақтырып. Керек заттарды алып алайық, достар. Прикинь, бүгінгі бөлімде дейтін скайблок өте қызықты болды. Ема, достар, мен қолыма, короче, миниган, пушка дейді, ё, неше түрлі неше модтар тауып алдым. Прикинь, достар, қазір мен осы модтарға айналамын да, достар, осы скайблокты аяқтаймын. Достар, қараңыздар. Ух, достар, атылады екен, қараңыздар. Вау, ема, қараңыздар, достар, өртейді. Ё, мынау химикат не екен, достар? Достар, түсінбедім. Достар, мен өліп қалмасам болды, иә. Ема, мынау, достар, ох, мәссаған, Майнкрафтта мынадай заттар бар екен ғой, иә. Мына қараңыздар, достар, пулемет. Ема, достар, ручной пулемет, достар, прикинь. Мама, достар, мынаны қараңыздар. Қалайсыздар, достар, қалай, әдемі ма, жараса ма? Видеоға лайк басыңыздар, достар. Давайте, кеттік. Ал біз дейтін өзіміздің мутанттарымызға давай айнала берейік. Ал мен жаймен, ойбай. Достар, қараңыздар, мінекей, достар, мен өзімнің зомби мутантыма айналдым. Вот, достар, қараңыздар, мен қазір любойын қыра аламын ғой, любойын, достар. Так, мына жерде алып тастайықшы, мына жақта алып тастайық. Так, и мынаны қойып қоямыз. Қараңыздар, достар, мынаны қарасаңыздаршы, достар. Ё-моё, бір скайблоктың үстін алып тұрмын ғой. Ё-моё, достар, давайте, кеттік, өзіміздің екінші скелетімізді көрейік. Екінші скелет бізде мынадай екен, достар. Қараңыздар, қолына скелет алып алған ғой. Скелет емес, лук, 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 лук алып алған. И және де бізде дейтін жаңа бізде крипер мутант кездескен болатын. Достар, мынаны қарасаңыздаршы. Мама, қазір ауылға барып бұларды қорқытамын ғой мен дейтін неше түрлі немен. Так, и және де бізде дейтін соңында соңында бізде эндермен, достар, эндермен, иә, эндермен болған болатын. Осы төртеуін бүгінгі бөлімде, достар, скайблокқа екінші кезеңге көрсетіпті, бізді көрсетіп қойып қойыпты. Осыны осындай видео болды деп ойлаймын, достар. Сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаймыз. Келесі кезеңде өте қызықты болады деп ойлаймын. Келесі кезеңде не тауып алатынымды, достар, давайте, комментарияға осы бастан жаза беріңіздер. Ал ендеше, достар, келесі бөлімде көріскенше аман сау болыңыздар.